Шоқан жүрген жерлерде бірінші бөлім. Суретші Мэл Сержанов. Сырымбет. Сырымбет Шоқан Уәлихановтың әжесі Айғанымның патша әкімшілігі арқылы бекіттіріп алған мекен жайы. Ұлы ғалымның балалық және жастық шағы осында өтті. Жас Шоқанның бұл мекен жайдың жалпы көрінісін бейнелеген сурет бар. Өткен ғасырдың ортасындағы Сырымбеттің сырт бейнесін патшаның әскері қайраткері Александр Константинович Гейнс өзінің жол жазбасында былайша келтірген: біздің ортақол помещиктеріміздің көңілінен шығатындай бірнеше үйді көрдік. Ортада мешіт орналасқан. Шыңғыс пен әйелі отырған үйдің жалпы жиһаз мүлкі біздің помещиктердікіне келеді. Залда 12 пьесаға дейін орындауға ыңғайланған орган, терезелер арасындағы тар қабырғаларда айналар жарқырайды. Асыл шынардан салпыншағы бар қола шырағдан, қабырғадағы шамдар да әлгілер секілді. Есіктердегі кішкене жібек шымылдықтар, бұлардың бәрі шебер қолмен өте әшекейлі кестеленген. Мекен жай қазір жоқ. Суретші Мэл Сержанов Шоқанның өз суретіне негізінде Сырымбеттің көркем бейнесін бояумен келтірген. Омбы кадет корпусы. Бұл үй 1826 жылы Сібір қазақ әскерлерінің училищесіне салынған. Мұнда 1827-1834 жылдары Шоқанның әкесі Шыңғыс Уәлиханов та оқыған. 1846 жылы училищеде 8 жылдық оқу мерзімімен Омбы кадет корпусы болып қайта құрылды. Мекен жайдың алдыңғы беті өзгеріссіз сол қалпында келеді, ал ішкі құрылысы көп өзгеріске енген. Бұл үйдің қабырғасында бірнеше әйгілі адамдарға арнайы мемориалды тақта қойылған. Солардың бірі Шоқан Уәлихановқа арналған. Онда 1847-1853 жылдары қазақ ғалымының осы корпуста оқығандығы жазылған. Омбы кадет корпусының казармалары. Омбы кадет корпусының оқуына тіркелген Шоқан Уәлихановты казармаға эскадрон шәкірттерінің бірі Григорий Потанинмен бір бөлмеге орналастырды. Казак офицерінің баласы Гриша қазақ тілін едәуір түсініп сөйлесе алатын. Корпусқа келген алғашқы кезінде Шоқан орыс сөздерін түсінбейтін. Балалар тез достасып, Шоқан Гришаның көмегімен орыс тілін тез игере бастады. Омбы кадет корпусы казармалары бүгінгі күнге дейін дұрыс сақталған құрылыс болып есептеледі. Гауптвахта үйі. 1781-1784 жылдары салынған Гауптвахта үйі Омбыдағы ең көне құрылыстардың бірі. Ол Омбы қорғанының аумағына кіріп, алан ансамблінің бір бөлігін құрастыратын. Батыс Сібір генерал-губернаторы адъютантының міндетін атқарып жүргенде Шоқан Уәлиханов Гауптвахта үйіне қызмет бабымен талай рет болған. Омбы госпиталі. Қабырғалар сарымен боялған, ағаш үйде әскери госпиталь орналасқан. Бұл мекен жайдың іргетасы 1850 жылы қаланса керек. 1859 жылдың екінші жартысында Қашқар сапарынан сырқаттанып оралған Шоқан Уәлиханов осы госпитальда емделді. Омбы қамалының кеңсесі. 17 ғасырдың соңғы жылында қызыл кірпіштен тұрғызылған үйде қамал кеңсесі орналасып, кейбір офицерлер отбасымен тұрды. Шоқан Уәлиханов кезінде бұл мекенжайға Федор Михайлович Достоевский де келіп кетіп жүрген. Салтанатты күндерде Батыс Сібір генерал-губернаторы да бұл үйге кіріп, кеңсе қызметкерлерінің хал жайын білетін болған. Федор Михайлович Достоевскийдің туғанына 100 жыл толу қарсаңында мұнда қаламгердің Омбыдағы өмірін баяндайтын музей ашылды. Омбыдағы пошта үйі. Бұл мекемеге Шоқан Уәлиханов жиі келетін. Кейде Петербургқа хабар, корреспонденциялар жіберетін. Кейде Сырымбеттегі ағайын туыстарына сәлем хат жолдайтын. Пошта үйінің бөренеден өрілген қабырғасында ою-өрнек мол болатын. Терезелері де сол кезге тән әшекеймен безендірілген еді. Тобыл қақпасы.
1716 жылдың көктемінде орыс отрядының лейб-гвардия полковнигі Иван Дмитриевич Бухарстың басқаруымен ертістің оң жағалауы мен омбы өзенінің құйылысында жаңа қорғанның негізі қаланды. 18 ғасырдың 60 жылдарына бастап омбы қорғаны батыс сібір бекініс шептерінің басшылық орталығы статусына ие болды. Сол ғасырдың аяғында бұл қорғанның жан-жағына монументалды қақпалар салынды. Омбы қорғанында мұндай қақпалар төртеу болды: омбы, тара, ертіс және тобыл қақпалары. Бұлардың бәрі де бір жобамен салынды. Бір-біріне өте ұқсас құрылыстар еді. Бүгінгі күнге дейінгі тек қана тобыл қақпасы сақталып келеді. Мұндай қақпалар арқылы дала уәлаятына жорыққа солдаттар, казактар аттанатын. 1853-1859 жылдары бұл қақпалар арқылы Шоқан Уәлихановтың ресми сапарларға аттанғанда талай қабат өткеніне ешбір шүбә келтіруге болмайды. Қазіргі тобыл қақпасы тарихи ескерткіш ретінде мемлекеттік қорғауға алынды. Омбыдағы Федор Михайлович Достоевский тұрғын үйі. Айдалу мерзім аяқталғаннан кейін Сібір линиялық батальонына тағайындалу рұқсатын күткен Федор Михайлович Достоевский омбы кедей Мещанның шағын үйіне орналасты. Сол кездегі тұрғылықты алым-салық өтеу ережесі бойынша үй иесі пәтерге алған адамның жылы орынмен қамтамасыз етіп, төсек орын және жуыну үшін жылы су әзірлеп тұруы қажет болған. Ажал үйінің лас азнаған қараңғы бөлмелерінен кейін бұл шағын мекенжайдан өзі қаламгерге салтанатты сарайдай көрінуі мүмкін. Бұл үйде Федор Михайлович Достоевский 1854 жылдың ақпан айының аяғына дейін бір айдай уақыт тұрды. Батыс Сібір генерал-губернаторының сарайы. Кадет корпусын бітіргеннен кейін Шоқан Батыс Сібір генерал-губернаторының адъютанты болып тағайындалды. Омбы өзенінің теріскей жағалауында генерал-губернатор сарайының құрылысы 1859 жылы аяқталды. Бұл зәулім үй толық бітпей тұрып ақ, генерал-губернатор Густав Христианович Гасфорд осы мекенжайға орналасқан еді. Сондықтан да Шоқан Уәлиханов қызмет бабымен де басқа кезде болып тұрды. Бұл үйде қазір Омбы тарихи өлкетану музейі орналасқан. 1984 жылы бұл құрылыста жаңадан жөндеу, өңдеу жұмыстары жүргізілді.